Ассаламу алейкум. Фейсбук қауымы. Біз бүгін Мұхтар Жакишев ағамызды қолдап пикетке шығып жатырмыз. Шымкент қаласының қоғамдық белсенділері, Азаттық радиосы да келді. Абай паркке қарай жылжып бара жатырмыз. Ар қазақ менің жалғызым деген атты ұранмен елге жұмыс істейтін мықты жігіттердің түрмеде отыруына қарсымыз. Олар елге қызмет етуі керек. Жастық шағын күш жігерін түрмеде өткізу ол ақылға сыймайтын нәрсе. Оның жазықсыз екенін білеміз және түрмеден босауын талап етеміз. Бүгін біз мына Абай паркке қарай келе жатырмыз. Бұл күні негізі митингке рұқсат сұралған тұғын. Өкінішке орай бізге жауабын кешіктіріп 2 күн қалғанда берді, рұқсат емес деп. Бірақ біз акция өткізіп жатырмыз. Бұл митинг емес, акция, бейбіт. Қолдап түрмеде жатқан әрбір азаматымызды, жазықсыз отқан әрбір азаматтар бостандыққа шығуы тиіс. Міне біз келе жатырмыз. Полиция қызметкерлері бізден көп сияқты мында Абай парктегі. Нұржан Мұхамедов, Айжан апай келе жатырмыз. Нұрыға плакатыңыз не алмайсыз ба, шығармайсыз ба? Плакатыңыз шығармайсыз ба? Плакат салы ба. Бөт алаңызды? Полиция қызметкерлері берді. Бұнда кезде олар организованы ғимылдайды ғой олар. Лера ханымға рахмет, ақпараттық қолдау жасап жүрген. Қолыңыз азаматтар болса келіп қатысуға болады. Дор, бипсіңдер, бипсіңдер. Мұны полиция қызметкерлері суретке түсіріп отыр бізді. Салам алейкум. Өткенде түсіріп едіңіз? Қалай бар, әмпеле, қалай. Қалай бар, жән сауын. Қалайстар. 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 Түсіріп едіңіздер, түсіріп едіңіздер. Оның полиция қызметкерлері? Неден қорқат, кімден қорқатын мен түсінбедім? Аңызар. Енді ДВД-сында, акиматыда бәрін ескерттік енді. Енді қалай енді жасауға болатын. Біздің елді рұқсат берілмейді ғой, оны өзіңіз бәріңіз білесіздер. Мұны бір шам азаматтар жиналып та. Ұранымыз әрбір қазақ жалғызым. Ұранымыз біздің әрбір қазақ жалғызым. Мұхтар Жакишевке босандық, сотын қайта қарап, босатуын талап етеміз. Себебі ол кісі жазықсыздан жазықсыз қарымды неше уақыттан бері жазықсыздан жатыр,
жалған айыптармен жатыр ол кісі. Сондықтан біз өзіміздің азаматтарымызды мына ғалым елді басқаратын, жерді басқаратын нақты азаматтарымызды босатып қазіргі мынау шіріген режимнің несіне шығарып алмайтын болсақ, бөлек тұрасыңдар. Механизм бөлек-бөлек тұр. Сынақта бөлек тұрамыз, да? Митингте ойлап қалмасын. Иә. Мен де сізді митинг ойлап тұрған жоқпын. Соны кейін ана жерге барып, келесі адам барып тұрады. Иә. Мына жерде тұрып, только так. Мен өзімдігін айтам. Айдың алдында тұрамын. Иә. Мен мына жерде өзімдігін айтам. Сосын тағы өзімдігін айтам. Қайтып келесің. Солай. Не аламыз ғой? Митингті қолдаймыз. Біз вообще оны ертемастан кешіктік біз. Ешті қазақты ештен кешіктік. Ондай азаматтар Арон Атабе, Мұхтар Жакишев. Келіңіздер, Мұхтар ағамызды, Жакишев ағамызды қолдауға. Келіңіздер. Мұхтар Жакишев. Елдің экономикасын көтергенде сіздер де жемішкестер, ұмытпаңыздар. Бәрін шығарып, бәрі үшін жүрміз керек. Бұл біртіндеп сонда азаматтарымыз тыға берсе, тыға берсе. Елім деген, халқым деген, жұртым деген адамдарды барып түрмеге тығып атса, біз үндемей жүрсіз. Митингке ойламаңдар. Бұл митинг емес. Бұл әр адам өзінің ойын айту, ойыны, өз ойыны жеткізу, жоғарыдағыларға жеткізу. Жоғарыдағыларға жеткізу. Біз әрбір қазақтың тағдыры үшін алаңдауымыз керек. Бізге әрбір қазақтың тағдыры маңызды біз үшін. Жеріміз маңызды, еліміз маңызды. Әрбір қазақтың тағдыры біз үшін маңызды. Сондықтан біз қазір мерге одиноче біреу-біреу тұрып, осылай өзіміздің ойымызды жоғарға жеткіземіз, айтамыз. Үйді өзіміздің мына азаматтарымызды. А турист? Ты же только что сказал, ты я турист. Откуда туристы? А? Туристы снимают просто. Арк снимает. Она Нурсултан. Кличка турист. Кличка турист. Нурсултан снимает все. Точно, да? Себе очень бастыр емес. Қоса кеттің мене? Халқа қосым дейсің ба? Қағаздар қайда? Бостандыққа шығарсын. Біздің талабымыз сол. Бұл ешқандай митинг емес. Әр адам өз ойын айтуға құқығы бар шығар. Ол енді ол әңгіме басқа. Ақпаева Гүлжан дүйсенқызы. Ол әңгіме осы басқа. Право свободного волеизъявления гарантировано нам Конституцией. Поэтому мы призываем всех присоединиться к нашей мирной акции и отдать свой голос в защиту в досрочное освобождение Мұхтара Жакишева. Он политически заключенный и подвергается незаконным преследованиям, пыткам в тюрьме. И здорового человека за 10 лет он превратился в инвалида первой третьей. Поэтому ему необходимо досрочное освобождение. Халықтың бір туар ғалымы Мұхтар Жакишевке бостандық берілсін. Біздің тек талап тілегіміз сол. Бостандық. Мұхтар Жакишевке бостандық. Біреу-біреу тұр, неге тұр? Жеке-жеке тұр. Митингте бәле болмасын. Бүгі, сіз бастаңыз. Біреу-біреулер тұрғындар алдым. Жігіттер, осы Мұхтар Жакишев бостандыққа шыққанша, мен осында акциямды тоқтатпаймын. Бұл қазақтың ең мықты азаматтары түрмеде жатпау керек. Бостандықта болу керек. Халыққа ұлтына қызмет жасау керек. Мұхтар Жакишевке бостандық. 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 Келесіңдер. Келесі. Біздің мемлекетті конституция бойынша демократиялық мемлекет деп айтылды, дұрыс па? Ал енді демократиялық мемлекет болса, значит, мынау отырған адамдардың талай бекер қамалып жатыр ғой. Небір біткен адамдарды, небір нәрсені миллиардтап жегендер шығып кетіп жатыр ғой. Енді мынандай бостандыққа жіберсін, 10 жылдан астам отырған адамдар, бекерден бекер. Сонда қазаққа жаны ашығандарды немене қамай беру керек па? Шығару керек деп ойлаймын мен ондай адамдарды. Көрсетейік, біздің демократиялық мемлекет екенін көрсетсін. Одан басқа не керек? Осымен көрсетсін, тілікпен көрсетсін. Ал сөздің бізге қажеті жоқ, сөз бәрін сөйлей аламыз онда. Менің атым Нұржан, Әбілдаев Нұржан. Қазақстан тумасы. Ассалаумағалейкум, қазақ елі, қазақ жері. Мына қазақтың намысы мықты, ұлты рухы жоғары, ұл қыздары.
Мухтар Жакишев арамызда бостандык талап этемин. Бостандык талап этемин. Ол кісі бізді Тоқыраудың кезінде 92-96 жылдар арасында Тоқыраудың кезінде еліміздің экономикасы, өзіміздің ғалымдарымызды, өзіміздің осындай білімді азаматтарымызды құрметті қазақ халқы шығарып ала алмасақ, қолдай алмасақ, Шымкент қаласы біз онда қандай қазақ болдық? Әрбір қазақ жалғызым деген ұранменен Мухтар Жакишев ағамызға бостандық талап етемін. Ба жоғарыдағы отырған, ел басқарып отырған азамат, азаматшалар, тыңдаңдар. Осы кісі кезінде еліміздің экономикасын көтерген кезде, бәрің жедіңдер, іштіңдер. Енді сол кісінің жақсылығына жақсылық қайтарыңдар. Сендер де адамсыңдар, адамның баласыңдар. Тоқтатыңдар мына қуғын сүргінді. Сосын таған қосып кетерім мына елімізде, жерімізде, елді ойлаған, жерді ойлаған азамат, азаматшаларымызды жалған айыптар тағуларды, жалған түрмелерге тоғытуларды, қуғын сүргіндерді тоқтатыңдар. Біз халық сендерге мал емеспіз, көшеде жүрген. Біз халық өз ойымызды айтуға құқығымыз. Біз демократиялық елде өмір сүргеннен кейін конституцияның бойынша, атасының бойынша біз өз ойымызды ашық айтуға құқығымыз. Сондықтан Мухтар Жакишев ағамызға бостандық талап етемін. Мухтар Жакишев ағамызға бостандық талап етемін. Мухтар Жакишев ағамызға бостандық талап етемін. Мына Қазақстанда сөз бостандығы шектелмесін. Қазақтар өз ойларын ашық айтсын барлықтары. Енді мына Мухтар Жакишев енді бітуар азаматтың оған енді өлең арнамасақ тағы болмайды. Сол өлеңді оқып берейік енді. Еліміздің бетке ұстар бір туар азаматы Мухтар Жакишевке арналады. Елімнің бетке ұстар азаматы, азаматтың ішіндегі ең ризық ірі қазанаты, жататын жері түрме емес Жакишевтің болу керек саясаттың мінбер төрі. Қылмысы ашқан айып па, шындық солай, билігіміз адаспасын әркез олай. Ғалымдары жабыла берсе абақтыға оңбасыз халық болып жарды бай. Біреу тойып секірсе, біреу тоңған. Күнімізді ойламайық бір күн тойған, бостандық бер еріңе еңіреген, қазағымның көк туы биік желбіресін. Ой, бәрекелді! Бостандық! Жакишевке бостандық! Бостандық! Кім ойын айтады? Саяси тұтқындарға бостандық! Саяси тұтқындарға бостандық! Саяси тұтқындарға бостандық! Мен айтайын да, саяси тұтқындар болмасын! Құрметті қазаққа Шындық деген шымылдық біреулерге шындықты қалқан қылып шындықты жүрер пенде шымылдықты шындық кеп жұлып алса шыбын ұшып бешара жүрер кезге деп Мухтар Аким Бостандық берілсін, рахмет. Сол несі ақын ағынатын бар ғой. Болды. Қоғылымыз. Құл айтқаны бар еді. Енді айтайын деген мен мына Мухтар інімміз көптен бері 14 жылдан 10 жылдан астам уақытын түрмеде өткізіп келе жатыр. Оған бүкіл қазақ халқы қабырғасы қайысып еңіреп зарлы осыны бостандығын тілеп жатыр. Ал енді сол ұстаған мен де сол нәрсеге мен де қосыламын. Өйткені Мухтар інімміз кезінде совет кезінде біздің Қазақстанның атом өндірісін бүкіл әлемдік дәрежеге шығарып сөйтіп мынау Қазақстан несін мойындатқан мынау ресей мемлекетіменен жаңағы атом өндірісі туралы деген келісімге келе алмай ақырында осы Мухтар Жакишевтің айтқаны болып 50-50% болып бірлескен мекеме құрған еді. Сол Мухтар жаңа билеген еді сол кезде. Онда қандай қазақ осындай неге дәрежеге жетті? Екі елдің несін өндірісін атом жөнінен өндірісін билеген. Тек қана осы Мухтар ініміздің арқасында, соның іскерлігінің арқасында. Сол үшін ол таяқ жеп отыр, соққы жеп отыр қазіргі күнде. Ал енді ол кезінде Америка Құрама Штаты ол кісіні шақырып 110 мың долларлық айлықпенен жұмысқа шақырған қызметке. Сол нағыз патриоттық болғандықтан ол іске ол барған жоқ. Келіскен жоқ. Өйткені бізді қазақ елінің тағдыры оның өзінің тағдырында есептеді. Кезінде мынау өздеріңіз білесіздер,
свет болмастан, газ болған жоқ. Сосын бар жағы, отын болмастан, сол кезде 97-98 жылдары қандай қиналған кезде сол екеуі, екі мұқтар екеуі бірігіп, осы елімізді сондай тығырықтан шығарған осы жігіттердің арқасында. Ал енді сол жағдайды біз қазір мына өткенге топырақ шашсаң, келешек саған тас лақтырады деген аталарымыздың айтқан сөз бар. Солардың бәрін біз ұмытып, оны түрмеде ұстап отырмыз. Әлі сол жақан газын, жақан электр энергиясын бәрін біз қазір пайдаланып, сол жатырмыз. Ал ол сынып біреу шетел берсе біз осында. Сондықтан ол кісілерге біз жалпы бүкіл халықты қариядан жерсіз жазбаға көрсетіп, оны алуымыз керек. Ол өйткені біз үлкен күшпіз, біздің бірлігіміз керек, біздің бізбенішке тірлігіміз керек, біздің айтқан сөзіміз керек. Менің қолымда мынау плакат. Я потерял свободу, но не достоинство деген. Мынау уже 10 жылдан асты. Әлгіден түрмеде. 14 жылғы вообще қамалды. Ноябрьде былтыр УДО-ға шығару керек еді, шығармады. Жақында және УДО-ға не алды, сол жерде арнамысын сатпады, иілмеді. Соменен УДО-ға шығармады, тек даже врачтар тюремный режимдерді даже айтты, нормальный шығарса болады деп. Бірақ сот, потому что сотты ваша честь демеді, просто господин судья дегеннен кейін қалдырды оны. Бостандық берілсін. Бостандық. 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 Құстан сөз жерде айта білсе. Өшеде мен жоғардағы қорғау саласына сот орындаушыларына, соттарға, жоғар сот, соларға өзімнің бір айтып кететін сөзім бар. Бізде оғызынан Мұхтар Жәкішев ағамыз кезінде еліміздің экономикасын көтеріп, осы елімізді тоқыраудан алып шықты, тығырықтан алып шықты. Сол кезде сіздерді, ішіңіздер, жеріңіздер осыдан пайдаландыңыздар. Енді мына асым ішейін, тұздыңа түкірейін демеңіздер. Мынау біздің қазақта бір сөз бар. Мынау адам баласына дейді, адам баласына. Алла тағала адам баласы ананың құзағында пайда болған кезде ар, намыс, ұят деген қасиеттерді береді екен Алла тағала. Сосын адам баласы сәби дүниеге келген кезде ол адамның бойына, өне бойына ананың ақ сүтімен дари деген ар, намыс, ұят деген қасиет. Кем ар, намысын, ұятын сатып біздің азаматтарымызға жалған айыптар тағып отырған жоғарыдағылар, жазықсыз түрмелерде тоғытып отырғандар өздерінің анасын сатқанмен тең болып отыр. Ар, намыстарын сатпаңдар. Әрбір қазақ жалғыздың, әрбір қазақтың тағдыры, еліміздің тағдыры, жеріміздің тағдыры біз үшін маңызды. Әрбір қазақ, әрбір осы Қазақстанды еліміздің тағдырына, жеріміздің тағдырына алаңдауымыз керек. Ар, намысын сатқан адам анасын сатқанмен тең болады. Дұрыс, дұрыс. Бостандық дедік. Мұхтарға бостандық. Сөз бостандығы шектелмесін Қазақстанда. Барлық қазақ өз ойларын ашық айтатын болсын. Оны апарып түрмеге тоғытқаннан ешқандай пайда тауып жатқан жоқ қой. Наоборот, шығып жатыр халық. Енді көз ашып көкірек ойы азаматқа жатпайды деп ойлаймын. Жарайды, мына сырт жақтарға шықсаңыздар, халқымыз әйел өлместің қамын кешіп отыр. Өлместің қамын. Таңертеңнен кешке дейін жұмысқа шығады. Ол қазақты жалқау дейді. Ол қазақ жалқау емес.